Миялы жас қайрат Жангелдин және ойлауларына су азабын тартып отырған жұртқа су құбыры тартыла бастады. Бұл Атырау облысы Қызылқоға ауданындағы елді мекендер. Мұндағы елге жазда тіршілік нәрі сағатпен беріліп келеді. Жергілікті билік 2021 жылы жоба жасап, жаңа су құбырын тартуды қолға алған, бірақ құрылыс тоқтап қалған еді. Енді биыл аудан тұрғындары зарға күткен жоба толық аяқталады дейді жауаптылар. Қызылқоға ауданына қарасты елді мекендердің ауыз су азабын тартып келгеніне 10 жылға жуықтады. Орталықтан қашық өңірде жерасты су қорынан өзге тіршілік нәрі жоқ. Су ауыл іргесінде қарасты жерасты қорынан ұңғыма арқылы алынады. Бірақ су көздерінің азайып, ашы суға айналып кетуіне байланысты күнелту қиын болып тұр. Тез арада осы қарасу бойын мынау тұщы су қорын зерттеуіміз керек. Зерттеп алғаннан кейін мына қосымша ұңғымалар қазу керек. Сонда ғана біз Миялы және Жангелдин ауылдық елді мекендеріне осы жағдай туғызамыз. Егер осы жағдайда 4-5 жылдан бері осы мына ащы суға араласқан су ішіп отырмыз ғой енді. Оны ащы суды айырып сайтын болсақ, онда су жетпейді. Қазір ауылдарға су беріп тұрған 11 ұңғыма бар, оның 3-і ащы, бірақ су аз болғандықтан олар да суға қосып күнелтіп келеді. Осыған орай биыл тайсойған жерасты су қорынан ұзындығы 74 шақырымнан асатын жаңа ауыз су құбырының құрылысы басталды. 70-80 сантиметр бетон бар бізде қазір. Соған қарамастан қазір техникалар жұмыс жасап жатыр, бізде қазылып жатыр. 10 километрдің үстіне қазып жатыр, 10 километр қазып салынды. Бүгінгі шейін қазір көмілі жұмыстар жүріп жатыр. 34 километрден насосты бар, содан екінші бригада бар, бері қарай шығып жатыр. Олар да өзі қазып жатыр. Тайсойған Миялы ауыз су құбырының құны 4 миллиард 260 миллион теңге деп бекітілген. Бірақ құрылыс материалдарының қымбатсуына байланысты мердігер мекеме былтыр жұмысты тоқтатып тастады. Енді жергілікті билік құрылысты толық аяқтауға тырысудамыз дейді. Жалпы екі ауылда 9 мыңнан аса халық тұрады. Тайсойған батыс аймағы 2016 жылы зерттеу жұмыстары жүргізілген. Жалпы су құбыры 6,5 текше метр тәулігіне құрайды. Осы жоба толық аяқталғаннан кейін аталған екі ауылды ауыз сумен қамтуға толық мүмкіндік бар. Құбыр іске қосылса, алдымен аудан орталығына, кейін тағы 3 ауылға таза ауыз су беріледі. Бастысы қаражат мәселесі оң шешімін табуы керек. Қызылқоға ауданының 4 ауылы асыға күтіп отырған ауыз су құбырының құрылысы қазір қарқынды жүріп жатыр. Анығында бұл жұмыс 2022 жылы басталуы тиіс болатын. Дегенмен ештен кеш жақсы деген осы жылдың аяғында мердігер мекеме толық аяқтап береміз деп уәде беріп отыр. Арыстанбек Айбек Байзақов, Атырау облысы, 24 кезет.